Казахстанда дәрі-дәрмек өндірісі өсті. Бірінші жарты жылдықтың қорытындысы бойынша Казахстанда 87,3 миллиард теңгенің дәрілік заттары өндірілді. 2023 жылдың тиісті кезеңімен салыстырғанда 20% артық. Бұл туралы Energy.com.kz хабарлады. Өнімнің ең көп үлесі Шымкентке тиесілі. 37,6 миллиард теңге жалпы өндірілген өнімнің 43%. Алдыңғы қатардағы Қарағанды және Алматы облыстары, сонымен қатар Алматы қаласы кірді. Отандық өндірістің айтарлықтай өсуімен сектордағы импорт та өсті. Мәселен, биыл қаңтар-мамыр айларында Қазақстан 785,8 миллион ақш доллар сомасына 13,9 мың тонна дәрі-дәрмек импорттады. Маусым айының қорытындысы бойынша фармацевтикалық өнім ай сайын 0,5%-ке және жылдық динамикада 11,2%-ке қымбаттады. Баға Астана қаласында 17,4%, Шымкентте 14,7%, Павлодар облысында 14,6%-ға көтерілген.